Саламатсыздар. Бүгін келесі бөліміміз бізде қатты денелер механикасын тарауын бастаймыз. Бұл жерде бүгінгі өтетін тақырыбымызда қатты денелер, механикалық кернеу, оқу заңы, гидродинамика, гидравликалық машиналар, Бернулли теңдеуі және үздіксіз теңдеуі. Енді біз білеміз, қатты денелер жалпы пішіні мен көлемін сақтайтын тығыз орналасқан молекулалар тығыз орналасқан және белгілі бір ретпен орналасқан денелерді біз қатты денелер деп айтамыз. Бұл қатты денелердің негізгі қасиеті. Енді қатты денелер екі түрге бөлінеді: кристалды және аморфты денелер. Кристалл денелер, өздеріңіз білесіздер, белгілі бір түйіндік торды тұратын ретпен орналасқан денелерді кристалл денелер деп айтамыз. Ол кристалл денелер монокристалл және поликристалл болып екіге бөлінеді екен. Міне, мына суретте біз екі түрлі нәрсенің поликристаллы көріп тұрмыз. Суретте және монокристалл. Осы жерде қарап отырған кезде монокристалдың өте бір берік, өте бір ретпен орналасқанын бақылап отырмыз. Ал поликристалдардың реттілігі жаңағы әртүрлі және арақашықтықтары әртүрлі екенін қарастырып отырмыз. Енді кез келген қатты денелердің балқу температурасы бар. Балқу температурасы. Сол балқу температурасына жетпей, ол жаңағы олардың молекулаларының арасындағы мына берік күшіміз жаңағы үзілмейді екен. Ал енді балқу температурасы болмайтын болса, онда ондай денелерді аморфты денелер дейді. Яғни аморфты денелер кристалдан айырмашылығы белгілі бір балқу температурасы қандай болмайды екен. Енді қатты денелердің изотроптылығы мен анизотроптылығы. Изотроптылық дегеніміз физикалық қасиеттерге таңдалған бағытқа тәуелсіздігі изотроптылығы деп атайды. Ал анизотроптылығы ол белгілі бір заттық қасиетке бағытталған тәуелді, жаңағы қасиетке тәуелді болса, осыны анизотроптылығы дейміз. Монокристалдар осы жаңағы анизотропты түріне жатады екен. Енді қатты денені, кез келген қатты дененің жаңағы кернеуі болады, механикалық кернеуі. Оны сигма әрпімен белгілейміз. Механикалық кернеу сигма әрпімен белгілейміз. Бұл механикалық кернеуді табу үшін сол денеге берілген серпімділік күші мен соның ауданының қатынасына тең екен. Осындай физикалық сананы механикалық кернеу дейді. Оны паскальмен немесе Ньютон бөлінген метр квадратпен жаңағы анықтайды екенбіз. Енді келесі сигманың формуласы, осы серпімділік күшіне байланысты сигманың механикалық кернеудің тағы бір формуласы, ол юнит модулі мен жаңа салыстырмалы ұзарудың көбейтіндісіне тең екен. Бұндағы Е дегеніміз юнит модулі немесе серпімділік модулі. Ал эпсилон дегеніміз ол салыстырмалы ұзару. Өлшем бірлігі санмен және пайызбен беріледі екен. Ал серпімділік модулі бұл жаңа әр заттың серпімділік, өзіне тән серпімділік модулі болады. Әр заттың өзіне тән сандық мәні болады. Бұны кітаптың артынан қарайды екенбіз. Сонда сигманың екінші формуласы эпсилон көбейтілген Е юнит модулі екен. Енді осы екі сигманы теңестіріп біз формуланы түрлендіруімізге болады. Бірінші сигманың орнына F бөлінген S, ал екінші сигманың орнына юнит модулі мен эпсилонды қояды екенбіз. Ал енді эпсилон дегеніміз ол салыстырмалы ұзарудың бастапқы ұзаруға қатынасын 100%-ға қайтеді екенбіз, көбейтеді екенбіз.
Енді мына жерде сол эпсилонның орнына fs тең e эпсилонның орнына дельта l мен l-дің қатынасын қоятын болсақ, формуламыз өзгерді. Енді мына салыстырмалы ұзаруды жекелей түсіндіретін болсақ, бұл қандай да бір серпімділік күшпен деформацияға ұшыраған жаңағы пружинаның, мысалы, серіппенің қаншалықты ұзарғанын көрсететін шама. Мынау абсолют ұзару. Ал L нулевой дегеніміз бастапқысы. Бастапқы ұзару. Енді осы абсолют ұзаруды табу үшін соңғы ұзарудан бастапқы ұзарудан азайтқанға тең екен. Енді осы жерде серіппенің қандай да бір жүгілген кездегі бастапқы ұзаруы керек емес, қаншалықты ұзарғанын анықтайтын шама бізде абсолют ұзару деп атайды екенбіз. Енді осы жерден жаңағы формуламызды ары қарай жалғастыратын болсақ, енді осы жерде К мен дельта L-дің бір-біріне қатынасы F пен дельта L-дің қатынасы К-ны береді екен. Яғни бұл серіппенің коэффициентін береді екен. Яғни К тең E көбейтілген S бөлінген L нулевой. Яғни осы жерден жаңағы серіппенің К қатаңдығын табуға болады. Ал мына формуламыз бізде Гук заңын береді екен. Гук заңын береді. Бұл серіппенің К дегеніміз қатаңдығы. Қатаңдығы Ньютон бөлінген метр. Дельта L деген ол ұзаруы және F деген серпімділік күші екен. Енді ары қарай кеттік. Қатаңдықтарды жаңағы параллель және тізбектей жалғау. Енді өздеріңіз білесіздер, мысалға қатаңдық, яғни бұл серіппеде болады көбінесе. Мысалға параллель жалғау дегеніміз екі серіппені мысалға параллель жалғау. К1 десек, К2 десек, осы екеуін параллель жалғайтын болсақ, онда қатаңдықтар әртүрлі болған кезде олардың қатаңдық коэффициенттері бір-біріне қайтеді екен, қосылады екен. Ал егер қатаңдықтары бірдей болса, қанша қатаңдық, қанша жаңа серіппе бар, серіппе санын сол қатаңдықтың коэффициентіне көбейтеді екенбіз. Ал енді екінші жағдай, осы серіппені тізбектей жалғасақ. Тізбектей жалғайтын болсақ, енді осы жерде үш жағдайды қарастыруға болады. А жағдайда қатаңдықтар әртүрлі болса, онда бір бөлінген К, бір бөлінген К1, қосылған бір бөлінген К2 деп осылай жалғастыра береді. Қанша жаңа қатаңдық берілген, соны бірге бөледі екенбіз де, соның формуласы бізде қатаңдықтар тізбектей жалғаған кезде. Енді бізге жаңа серіппе екі түрі ғана берілсе. Әртүрлі, бірақ екі серіппе ғана берілетін болса, осы жерде мына ортақ бөлінуге шығару арқылы К серіппенің қатаңдығын бұлай табуға болады екен. Енді қатаңдықтар бірдей болса, қанша серіппе қойдық, сол серіппе санына сол қатаңдық коэффициентін бөледі екенбіз. Бұл яғни қатаңдықтарды қалай жалғау керек екенін керек формулалар. Енді ары қарай тақырыбымызды ары қарай жалғастырайық. Қысым. Жалпы қысым дегеніміздің қысым бетпе перпендикуляр бағытта әсер ететін күштің сол ауданға қатынасына тең шаманы қысым дейді екенбіз. Қысым фарадмен белгіленеді. Өлшем бірлігі паскаль. Яғни қысымды табу үшін F-ті қайтеміз? S-қа бөледі екенбіз. Енді біз түрлендіруді, осы FS-ті түрлендіретін болсақ, мысалға мына жерде жазайын. Түрленбес форма, мысалға өмірде қай жерде пайдаланады? Мысалға әртүрлі тесетін, кесетін, бұрайтын, мына күнделікті өмірде қолданып жүрген заттардың барлықтарын қарасақ, олардың жаңағы тескіш жақтары үшкір болып келеді екен, мына жаққа көріп тұрсыздар. Мынаның да үшкір,
мысалы мына түстің де ауызы үшкір болып кетті, иненің ұшы үшкір, мысалы қарайтын заттардың аулары үштір. Өйткені балалар, мысалға қысым ауданға кері пропорционал. Ауданы неғұрлым аз болған сайын қысым күші көбірек болады екен. Яғни қандай да бір күшпен әсер етіп төмен қарай басқан кезде, мысалы қолмен әсер еткенде, мысалы күшпен басқан кезде, оның ауданы мына пышақтың ұш жағы жіңішке болып келеді. Ауданы аз болса, онда соған әсер ететін қысым көбірек болады. Яғни көбірек қысым турап, осы жаңағы құралдарды қолдануға, тез кіргізуге, қадауға, немесе кесуге, тесуге ыңғайлы болу үшін әр заттың ұштарының аудандары аз болып келеді екен. Енді осы қысымның формасын түрлендіріп көрейік. Қысымның формасы F бөлінген S-ге F-тің орнына мысалға mg/s қоямыз. mg-дің орнына rho v g/s, m-нің орнына қойдық rho v-ді. Ары қарай rho v-дің орнына s көбейтілген h, яғни көлемнің орнына көбейтілген g бөлінген s, осы жерден ss қысқарады. Rho g h деген бізде не шығады екен? Формула шығады. Бұл бізде гидростатикалық қысым екен. Яғни сұйықтың түбіне түсірілетін қысымды осылай табады екенбіз. Гидростатикалық қысым. Гидростатикалық қысым. Енді жаңа сұйықтың түбіне түсірілетіндерге, енді бізде атмосфералық қысым деген бар. Бұл газдардағы атмосфералық қысым. Атмосфералық қысым, жалпы атмосфералық қысым бұл 101.300 паскальға тең. Бірақ біз көбінесе жаңағы атмосфералық қысымға оның 5 дәрежесі жуықтау ретінде қайтеді екенбіз, алады екенбіз. Ал енді оны жаңағы сынап бағанасы ретінде алатын болсақ, ол 760 мм сынап бағанасына тең екен. Енді осы жерде атмосфералық қысымға байланысты, мысалға кез келген әр 10 см сайын, әр жаңағы бір неге аспапқа көтерілген сайын таудың жоғары жағында атмосфералық қысым қандай болады екен? Аз болады екен. Жоғары жағында атмосфералық қысым аз болады екен, төмендеген сайын атмосфералық қысым қайтадан көбейеді. Осыған байланысты жаңағы кез келген биіктікті, таудың биіктікке анықтауға болатын есептер бар. Енді қысымның жалпы қысым, атмосфералық қысым есептегенде пнолевой қосу rho g h. Бұл жерде плюс-минус деп аламыз. Неге? Өйткені жоғары көтерілгенде атмосфералық қысымнан rho g h-ты кемітеді екенбіз. Ал төмен түскенде, төмендегенде, онда қысым, атмосфералық қысымға rho g h қайтеді екен, жаңағы қосып кетеді екен. Мына екі формуланы анықталады. Енді жабық ыдыста, жалпы жабық ыдыста атмосфералық қысым, мысалы цилиндр ыдыстың ішінде болатын болса, онда қысым rho g h болды. Ал енді сұйықтың бүйіріне түсіретін қысым, осы жаңағы цилиндрдің, мысалы ыдыстың немесе бүйіріне түсіретін қысым,
ол ро жи аш бөлінген 2 болады екен. Иә? Бүйір бетіне түсірілетін қысым ро жи аш. Ал енді төбесі осы жаңағы төбесі ашық ыдыс болса, онда қысым тең, онда атмосфералық қысым қосылып кетеді екен. Ро жи аш бөлінген 2 болады екен, иә? Яғни ашық ыдыстың бүйір бетіне, мынау жабық ыдыстың бүйір бетіне түсірілетін болса, мынау ашық ыдыстың бүйір бетіне түсірілетін қысым осылай қайтеді екен, есептеледі екен. Барлығын айтып қойдым. Ары қарай кеттік. Енді келесі бізде жаңа гидравликалық машиналар туралы әңгімеміз бізде. Ары қарай гидравликалық машиналар. Гидравликалық машиналар аз күш қолданып, көп күш алу үшін бізге керек болады. Өмірде, мысалға, гидравликалық машиналар күнделікті өмірде көп қолданамыз. Оның принципі қандай? Оның принципі екі, мысалға, цилиндрге, жіңішке және жуан цилиндр берілген. Соның ішіне толтырылған сұйыққа қысым түсіру арқылы, сұйық арқылы екінші жаққа көтерілген қысым үлкен күшті көтере алады екен. Мысалға, мына жіңішке жаққа түсірілген күш арқылы поршынды төмен қарай итереді. Ол сұйыққа әсер етеді. Сұйыққа әсер еткен қысым сұйық түбі арқылы шығып, екінші жоғары жақтағы цилиндрді қайтеді көтереді екен. Сонда ол мысалға күштің F2-нің F1-ге қатынасы, керісінше S2-нің S1-ге, яғни неғұрлым аз күш көп күш береді екен де, аз аудан көп ауданды тура пропорция екен. Енді бірақта бұл арақашықтыққа кері пропорцияда биіктікке. Мысалға, F күштен көп ұзақ аралықта жаңағы H1 биіктікті түсіретін болсақ, мына жерде H2 биіктігін H1-ден қарағанда қандай болады екен? Аз болады екен. Сонда біз күштен ұтыс алғанымызбен жаңағы орын ауыстырудан ұтылады екенбіз. Енді осыны формуланы түрлендіре отырып, мына екі формуланы бір-біріне теңестіретін болсақ, онда аудан мен биіктік арасында тағы да бір теңдеу шығады екен. Ол да кері пропорция. Яғни биіктік азайған сайын аудан қайтып отырады екен, көбейеді екен. Мысалға, гидравликалық машинаны күнделікті өмірде қолданып жүрміз. Мысалға, машинаның бір кнопкамен, мысалы, машинаны тоқтатып отырмыз. Тежегішке, мысалы, аяғымызды басатын болсақ, сол тежегіш арқылы әсер еткен сұйықтық арқылы жоғары қарай үлкен күш алу арқылы үлкен күшті жеңіп отырмыз. Осыны біз гидравликалық машиналар дейді. Мысалға, жүк көтеретін машинелер, олардың ішіндегі гидравликалық машиналар, мысалға, жаңағы машина жөндейтін орталықтарда бір кнопкамен машинаны жоғары қарай көтеріп алып, жаңағы асты жақтарын жөндеп жатады. Осыны біз гидравликалық машиналар дейді екенбіз. Енді келесі қатынас ыдыс. Қатынас ыдыстар дегеніміз, жазып қойайын. Қатынас ыдыстар. Қатынас ыдыстар дегеніміз ортақ түптері бар. Әртүрлі ыдыстарды қатынас ыдыстар дейді екенбіз. Ережесі ортақ түптері бар ыдыстарды қатынас ыдыстар дейді екенбіз. Енді осы қатынас ыдыстарға құйылған сұйықтықтарды қараңыздар. Көлемдеріне қарамай, пішіндеріне қарамай, олардың су деңгейлері қандай екен? Бірдей екен. Мысалға, өмірде қатынас ыдысқа, мысалға, чаугингер жатады, шприцтер жатады, мысалға, ол жаңағы биіктік пен тығыздық арасындағы байланысты көрсететін формула бар екен. Мысалға, қатынас ыдыс, мысалға, бір сұйық болса, деңгейлері бірдей болады. Мысалы, мына жерде екеуі су болса, деңгейлері бірдей болады. Ал енді біз осы жаңағы қатынас ыдысқа, немесе мысалы U-образный ыдысқа екі түрлі сұйық қояйық. Бір жағына май құяйық, екінші жағына су құяйық. Осы кезде олардың деңгейлері әртүрлі болады екен. Май, су құямыз, және май құямыз. Сөйтсек, жаңағы бізде судан қарағанда майдың биіктігі қандай болады екен? Көбірек болады екен. Су түбінде чөгіп қалады. Мысалы, мынау аралық су болса,
ал мына аралық не болады екен? Май болады екен. Енді бұны түсіндіруде, яғни олардың неғұрлым тығыздықтары көп болған сайын, олардың көтерілу биіктіктері аз болады екен. Бұл биіктік тығыздыққа қандай екен? Кері пропорционал. Енді бұл қайдан шыққан? Бұл формула жалпы екі қысымды теңестіру. Яғни май мен сұйық екеуі де түбіне әсер ететін қысыммен төмен қарай бағытталады екен. Енді осы қысым жаңа ρh екі G екеуі де тұрақты шама болғандықтан P1 тең P2 дейміз. G-лар қысқандыққа тұрақты болғандықтан ρ1 H1 тең ρ2 H2 деген формуладан түрленіп шығады. Енді жалпы Паскаль принципі. Сұйық пен газдың жаңағы өзінен түсірілген қысым барлық бағытта бірдей тарайды екен. Мысалға, өмірдегі қарайтын болсақ, мысалға фонтандар, мысалға бір шардың бас жағына, мысалы шар сияқты жаңа резинкеге, мысалы әртүрлі жерін, нүктелерін тесіп, осының ішіне су құятын болса, барлық шардың барлық бағытына жаңағы сұйық бірдей қайтеді екен, атып шығады екен. Яғни Паскаль принципі осыны айтады екен. Яғни өзіне түсірілген күшімді барлық бағытта бірдей тарайды екен. Ал қатты денеде, мысалға, ол бір ғана бағытта ғана таралады. Өйткені мысалға бір затты кірпішті үстінен итеретін болсақ күшпен, онда ол осы ауданға ғана әсер етеді екен. Мына қабырғаға ешқандай әсері болмайды екен. Ал сұйықтықта барлық бағытта қайда екен? Бірдей таралады екен. Енді сұйықтан жаңағы түсірілген қысым қалай әсер етеді? H биіктікке қалай әсер етеді? Мысалға, P тең ρg(h) десек. Енді қараңыздар, біз ойша сұйықты 4 бөлікке бөліп аламыз. А бөлігі, Б, С, Д бөлігі деп. Енді осы А бөлігіндегі қысымға, мысалға, ең бірінші жоғары жағынан бастайын, Д көлеміндегі қысым ол С-ға әсер етеді. Одан кейін С бөлігіне әсер еткенде уже Д-ның жаңағы қысымы төмен қарай әсер етеді. Енді ары қарай Д мен С-ның қысымы баратта Б қабатына әсер етеді. Д, С, Б қабаты баратта А қысымына әсер етеді. Сонда А қысымында ең үлкен жаңағы қысым болады екен. Егер осы жаңағы түтікшенің бір жерлерін, мысалы, қандай да бір бөліктерін тесетін болсақ, онда су әртүрлі бағытқа барып түседі екен. Мына төменгі А қабатында қысым көбірек болғандықтан ол алысқа барып құлайды екен. Одан кейін Б қабаты бері қарай құлайды. С қабаты мысалы одан бері түседі де, Д қабаты төмен қарай түседі. Бұл да жаңа бұлардың алысқа қарай атпауының себебі ең төменгі қабатында қысым көбірек болады. Оны өздеріңізде суға түскенде байқаған болатынсыздар. Енді қысымның таралуы міне қатты денеде қалай таралады? Сұйықтармен жаңағы қатты денеде түсірілген қыштың бір бағытпен ғана әсер етеді. Қай жердің бағыты түсіп тұр, қай нүктесіне түсіп тұр, сол нүктесінен төмен қарай әсер етеді. Ал сұйық пен газдарда қысым барлық жаққа бірдей тарайды екен. Енді сұйық пен жаңағы сығылмайтын газдың үздіксіздік теңдеуі деген бар. Енді бүгін ары қарай біз Бернулли теңдеуі туралы сөз болады. Сұйық пен сығылмайтын газдың үздіксіздік теңдеуі ол жаңа сығылмайтын сұйықтың жылдамдығының модулінің ағыны түтігінің қимасының ауданына кері пропорционал екен. Енді мысалға мына түтікті әртүрлі қималар аудандар S1 және S2 ауданын қарайтын болсақ, S2 ауданда үлкен қимада аз жылдамдық болады екен, сұйық ақырын ағады екен. Енді жаңағы неғұрлым құбыр жіңішкерген сайын оның жылдамдығы көбірек екен. Оны үздіксіздік теңдеуі деп айтады екенбіз. Міне, B1-дің B2-ге, S2-ның S1-ге қатынасына тең екен. Ары қарай. Енді қозғалыстағы сұйықтар мен газдардың қысымы бізде жаңағы сұйықтың стационар ағыс кезіндегі ағыс жылдамдығы аз бөлігінде қысым көп болатынын қарастырады екен. Ол, яғни жылдамдықтың
қысымға кері қатынасын көрсетеді. Бұдан қарайтынымыз, яғни жылдамдықтың осы тәуелділік математикалық түрін Даниэль Бернулли анықтаған болатын 1738 жылы швед физигі. Оның айтуы бойынша, мысалға, қандай да бір екі түрлі аудандары әртүрлі, мысалға, мынау түтік десек, сұйықтың түтігі десек, ол жердегі жылдамдығы, екінші жылдамдығы, мысалға, жылдамдықтар бір-біріне қарама-қарсы еді ғой. Сол жаңа кірген кездегі сұйықтың ағыс жылдамдығы шыққан кездегі жылдамдыққа қалай әсер ететінін жалпы жұмыстың энергия өзгерту сомасына тең деп есептеген болатын. Ол мына формуладан шыққан жалпы. Енді ең бастапқыда бұл міндетті түрде энергияның өзгерісі жұмысты береді ғой. Енді бізде жаңағы екі энергияның түрленуі мысалға толық энергия ол потенциалдық пен кинетикалық энергияға дельтасына тең, қосындысына тең. Енді энергиямыз біз жаңағы W-іміз ол екінші жаңағы энергиядан бірінші энергияға азайға тең. Ал енді мұнан ашатын болсақ, бұл mgh2 азайтылған mgh1 қосу келесі кинетикалық mv квадрат бөлінген 2 қосу mv V2 квадрат бөлінген 2. Енді бізде мына энергияларды, бұл энергияның айырмасы бізде жұмысты береді. Ол mgh2 азайту mgh1 қосу бірінші жылдамдық кинетикалық және екінші жылдамдықтың қосындысына тең десек, қосындысымыз мына жерде айырмасы. Бізде де айырмасы. Екеуінің айырмасына тең десек, ары қарай. Енді жұмысты біз жаңағы қысым дейміз. Қысым мен көлемнің өзгерісіне тең. mgh2 азайту mgh1 қосу m1 v1 квадрат бөлінген 2 азайту m2 v2 квадрат бөлінген 2. Енді жақшаны ашатын болсақ, pv2 азайту pv1 тең mgh2 азайту mgh1 қосу m1 v1 квадрат бөлінген 2 азайту m2 v2 квадрат бөлінген 2. Енді осы теңдеуден біз аламыз да екінші бөліктің барлығын мына кинетикалық энергияның екіншісін және мынаны оң жаққа шығарамыз, ал мыналардың барлығын сол жаққа шығарамыз. Сол жерде қарасаңыздар, мына теңдеу шығады екен. П қысым ро жүйе h1 және 2-ден 1 ро квадрат ет. Яғни осы түрленіп келіп, осы формулаларды қарастырған кезде мына Бернулли теңдеуінің түрленуі шығады. Бірінші бөлігі және екінші бөлігі. Яғни бұдан үш қысымның теңдеуі, яғни үш қысым гидростатикалық және жаңағы көлемге, жылдамдыққа байланысты қысымы және сұйықтың түсірілген қысым үшеуі қосындысы тұрақты дегенді білдіреді. Сонда үш қысым теңдеуі осы Бернулли теңдеуін қайтып береді екен, дәлелдеп береді екен. Міне жалпы енді бүгінгі тақырыпта біз осы қатты денелерден бастап, осы сұйықтардың қысымына мен аяқтадық. Бүгінгі тақырып түсінікті болды деген ойдамын. Сау болыңыздар.